Елдур Әлімғазыұлы, сонымен студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Осы тасқын су шараларына қатысты. Иә, біріншіден осы тасқын су келер алдында көктемгі кезінде біздің азаматтық қорғау қызметінің мамандарымен және жергілікті әкімшілікпен көптен көп жұмыс атқарылып жатыр. Біріншіден бұл қалаға түскен және де барлық жерлерге қарды шығару, сонымен бірге осы белгіленген су басу мүмкін учаскелерін қадағалау, сонымен бірге арнайы рейдтер жүргізу. Бүгінгі күні бізде сол 28 наурызда қала әкімімен және де біздің төтенше жағдай комитетінің қызметкерлерімен осы Астана Нұр-Сұлтан қаласы бойынша шығу жүргізілді тікұшақпен. Сонда осы қардың ылғалдығы, қалай су келуі мүмкін, қандай шара қолдану керектігін бәрі сол жерде қарастырылып бекітілді. Сонымен бірге осы арнайы, осы көктемгі су тасқынына арнайы жоспарлар бекітілген, сол бойынша қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді тікұшақпен барлау кезінде сонда Астана, тағы да Астана деп отырмыз, Нұр-Сұлтан қаласы және оның айналасы ғой, иә, барланған аумақтар. Иә, негізі сол бізде осы қаланың аймағында орналасқан елді мекендер, олар Ақмола облысына жататын, сонымен бірге өзіміздің жақын орналасқан сол Нұр-Сұлтан қаласының тұратын алаптары, соларды біз негізі қадағалауға алдық. Әр учаскелерді біз арнайы жедел карталарға енгіздік. Сол жедел карта біздің авариялық құтқару қызметкерлерінің арасында бар. Сол бойынша олар қазір 14 күндік жұмыс атқаруға дайын. Сонымен осындай бір ақпарат түсіп және де авариялық құтқару жұмыстар жүргізу үшін біз бір сағаттың ішінде сол бекітілген және де қауіп төніп тұрған жерге жедел жетуге қазіргі кезде дайынбыз. Сонымен енді тікұшақтағы барлауға келетін болсақ, жалпы қандай нәтиже берді, иә, қандай болжамдар айтылды? Иә, болжамдар бұл жерде сол қазгидромет мекемесінің басшысы да болды. Сол кезде бізде бекітілген осы карта бекітілген, сол қардың өлшемі және ылғалдылығын тексеру. Біріншіден оның алдында біз арнайы автокөлікпен шығып белгіледік, қандай қардың мөлшері бар. Сонымен бірге осы тікұшақ барысында осы қардың ылғалдылығы едәуір түскен. Сондықтан осындай қазір біз Нұр-Сұлтан қаласында және елді мекендеріне қауіп төнетін жағдай жоқ. Енді қазір бізде сол осы бақылау, қадағалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Арнайы посттар құрылып, барлық мекеме басшыларымен, қызметкерлерімен толығынан қадағалауда тұр. Жағдай тұрақты, бақылауға алдық деп айта аласыздар ғой, иә? Иә, бақылауға алдық. Қазіргі күні бізде Астана бойынша 3 миллионға куб қар шығарылды. Қазір сонымен бірге бізде қазір кейбір жерлерде осы жаңбырдың себебімен және де жер астынан су шығып жатқан жерлерде біздің қызметкерлер арнайы су сорғыш техникаларымен жұмылдырылып 40 мың куб су осы шығарылды, сорып шығарылды. Сондықтан ол жерде біздің қызметкерлер қазір өзіне белгілеген тапсырма бойынша жұмыс атқарып отыр. Енді осы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша және аумағы енді 30 шақырымдық жер айналасындағы жаңағы ауылдар, елді мекендер жаңа сіздерге қарайды деп айттыңыз ғой, иә? Енді осы ретте қауіп төну мүмкін деген негізгі нүктелерді, негізгі аймақтарды атап өтсек. Иә, негізі бізде Нұр-Сұлтан қаласы бойынша бізде 34 қауіп учаскелері бар. Олардың 8-інде қазір негізгі арнайы посттар құрылып, қадағалауға алынып отыр. Әр оқиғаға сол әкімнің орынбасары жеке шығады және де осы департамент басшылығы шығады. Сондықтан осы егер қауіп төніп қалатын болса, бізде арнайы оған күтіп алатын орын бекітілді. Бізде зардап шеккен адамдар болып қалса, эвакуацияланған адамдарға сол оған бекет бөлінді. Сонымен бірге осы екі қонақ үй және бір жатақхана мен меморандум жасалынды. Осы жерде біз 434 адамға үшін қабылдай аламыз. Сондықтан осындай жұмыстар атқарылып жүргізіліп жатыр. Енді осы уақытта жалпы бұл сіздер үшін ең ауыр күрделі кезеңдердің бірі десек болады, иә? Бұл қай уақыттан қай уақытқа жалғасады?
Негізі, енді, ең біріншісі бұл осы Қазгидрометтің беріп атқан ақпараты бойынша бірінші қадағаланады. Енді осы күндері өздерің байқаңыздар, жаңбыр жауып жатыр, сондықтан осындай күн жылы және жаңбыр жауатын болса, сол сәуірдің аяғына дейін болуы мүмкін деген ақпарат бар. Өйткені сол қазіргі кезде осы белгіленген біздің учаскелер бойынша және де басқа аймақтардағы бағыты бойынша бізде сол қадағалау, бақылау жұмыстар жүргізіліп отыр. Қазіргі кезде барлық региондарда жедел штабтар құрылды. Сол жедел штабтар бойынша бізде қандай ақпарат келіп жатыр, соған жедел құтқарушылар және де басқа да мемлекеттік органдардың өкілдері сол жұмылдырылып жұмыс атқарып жатыр. Енді ауа райына қатысты болжам жасасақ, жалпы не дейді Қазгидромет? Келесі апта немесе одан кейін де? Енді Қазгидрометтің ақпараты бойынша бізде осы апта және де келесі аптаның күніне кейбір кездерінде жаңбыр күтіліп отыр. Сонымен ауа райдың сол жылуы байқалып отыр. Сондықтан осындай кезде қазір сол жылыну деген ақпараты сол келіп отыр. Сол енді бұдан осы біз жалпы қадағалап, соны бақылап отырамыз. Өйткені егер жедел ақпарат келетін болса, біз тез арада халықты ақпараттандыру және де мекемелерге ақпаратты беріп, дайындықтарын күшейту деген ақпарат жібереміз. Енді Елдор Әлімғазыұлы, осы биылғы жағдайға шолу жасасақ, жалпы қардың тез еруінен, мысалы, ауа райы күрт жылынып, қар тез еріп, мысалы, сөйтіп су басу қаупі болуы мүмкін бе, мысалы, жалпы биылғы ауа райы қандай қалыпты ма? Енді негізі қазір су басу қаупі әрине бар, өйткені бұл жерде жер астының суы бар, және де осы қардың ылғалдылығы, және де жауып отқан жаңбыр және жылу. Егер оның бәрі бірігіп келетін болса, онда өзендер арнасынан шығып, сол елді мекендерді басу мүмкін, қаупі бар. Өйткені әр комиссия отырысында ондай қаупі бар орындардың бәрін белгілеп қарастырылды, және сол участоктерге арнайы бөгеттер жасап, және де арнайы мотопомпалар қойып, соның бәрін қарастырып жасалып жатыр. Енді қолымыздан келіп жатқан барлық шаралар бүгінгі күні жасалып жатыр. Егер оқиға болған жерде тез арада келіп, қауіптің алдын алуға барша күш жігерін саламыз. Жақсы, енді соңғы сұрағым жалпы осы алдағы екі демалыс күніне қатысты, жалпы тұрғындарға мүмкін қандай да бір ескерту айтуға болатын шығар? Болады, өйткені бүгінгі күні бізде мына Нұр Сұлтан қаласы бойынша бізде Есіл өзені бар. Сол Есіл өзенінде бізде өткен аптада бір оқиға тіркелді. Мұздың үстіне шығып, бір азамат батып кете жаздады. Оны біздің құтқарушылар алып шықты. Сондықтан қазіргі кезде мұз үстіне шығуына қауіп төніп тұр. Қатаң тыйым салынып отыр. Сондықтан осы балықшыларға және де біздің сол саябақ тұратын азаматтарға мұз үстіне шықпауын, жүрмеуін сұраймыз. Жақсы, рахмет сізге. Сізге рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Нұр Сұлтан қаласы төтенше жағдайлар департаментінің бөлім басшысы Райымбеков Елдор Әлімғазыұлы студиямызға келіп, тұжырымды ойымен бөлісті.